Кайырлы күн достар, тәніне саулық іздеген жандар. Мен жалпы тәжірибелік дәрігер Фариза Жанғалиқызы. Бүгін сіздерге адамның денесінен шығатын жаман иістер қандай аурулармен байланысты екенін айтатын боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Ал видеоны бастамас бұрын мен арнама тіркеліп, лайк қойып, комментарий жазып отырыңыздар. Кеттік. Егерде біздің ағзамыздағы токсиндерді шығаратын органдар бауыр, бүйрек, ішек, лимфа түйіндері өз қызметін дұрыстап атқара алмай жатса, онда оған қосымша біздегі тері дезинтоксикационды қызмет атқарады. Яғни ағзадағы токсиндерді сыртқа шығару қызметін атқарады. Егер теріңізден пияздың иісі шығатын болса, онда сіздің лимфа жүйесі дұрыс жұмыс жасамайды деген сөз. Егер де сіз қандай да бір инфекциялық аурумен ауырсаңыз, вирустық аурулармен ауыратын болсаңыз, теріңізден пияздың иісі шығуы мүмкін. Себебі қалдық заттар лимфа жүйесі арқылы лимфа түйіндеріне жеткізіледі. Егерде осы лимфа түйіндерінде, лимфа жүйесінде қалдық заттарды көп болатын болса, онда оған қосымша біздің теріміз токсиндерді шығару қызметін атқарады. Ал екінші, егерде сіздің теріңізден теріліп зәрдің иісі шығатын болса, онда сіздің бүйрегіңіз дұрыс жұмыс жасамайды деген сөз. Себебі зәр біздегі қалдық заттарды шығарушы, яғни бүйрегіңіз дұрыс жұмыс атқара алмаса, онда ол ағзадағы токсиндерді шығармай, тері арқылы зәр қышқылы шығып, соның нәтижесінде теріңізден тасыған зәрдің иісі шығуы мүмкін. Келесі, егерде теріңізден шикі бауырдың иісі шығатын болса, онда сіздің бауырыңыз дұрыс дезинтоксикационды қызметін атқармай жатыр. Бауырыңыз дұрыс жұмыс жасаймай жатыр деген сөз. Бауырға ультра дыбыстық зерттеу, яғни бауырдың УЗИ-ін жасау, және АЛТ, АСТ, бауыр ферменттері жалпы билирубинге тапсырып, соның бауырдың жұмысын қалай жұмыс жасап жатыр, соған қарау керекпіз. Келесі, егерде теріңізден ацетонның иісі шығатын болса, қантты диабет ауруының белгісі, яғни бізде егерде қанда глюкозамыз көп мөлшерде болатын болса, онда қант диабетін шалдығып, соның нәтижесінде біздегі теріміздегі жағымсыз ацетонның иісі шығуы мүмкін. Ол үшін сіз глюкозаға және инсулинге, гликолированный гемоглобинге тапсыру керексіз. Сізде қант диабеті бар ма, жоқ па анықтау керек. Қойдың терісінің секілді жағымсыз иіс шығатын болса, онда сіздің бүйрексті безіңіздің қызметі күшейген, яғни күштемемен жұмыс жасап жатыр деген сөз. Бүйрексті безі бүйректің үстіңгі жағында орналасқан. Ал келесі, бізде егерде сасыған еттің иісі онкологиялық аурулармен ауыратын науқастардың үстінен шығады. Сол себепті сіз егерде сондай иіс шығатын болса, онда сіз дәрігерге қаралып анализдер тапсырғаныңыз дұрыс. Ал келесі, егерде сіздің зәріңізден өткір қышқыл иіс шығатын болса, сізде зәр жолдарының бактериялық инфекциясынан пайда болған қабыну процесі жүріп жатқан болуы мүмкін. Сол себепті дәрігерге қаралып анализ тапсыру керексіз. Ал егерде сіздің нәжісіңіздің иісі өткір болатын болса, онда сіздің асқазан ішек жолы дұрыс жұмыс жасамай жатыр деген сөз. Бізде нәжістің өзінің колбасасы секілді формасы болу керек, және де оның иісі болмау керек, қатты өткір, және де ол унитазға жағылмай ағып кету керек. Егерде жағылса да, егерде унитаздан ағып кетпесе де, онда асқазан ішек жолында өттің, яғни дұрыс тамбауының нәтижесінен болады. Осымен видеомыз соңына жетті. Егер видео ұнаған болса, подписация батырмасын басып, лайк қойып, комментарий жаза отырыңыз. Мен сіздермен қоштаспаймын. Келесі видеода кездескенше амандықта жүздесейік.